Армысыздар, бұл Асы арқау бағдарламасы сіздермен Әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түлік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат. Асы арқаудан бүгін көретіндеріңіз. Қиярды дұрыс тұздау керек. Қияр маринадына нені қосуға болмайды және кімдердің жемегені жөн. Марапатқа лайық майлы дақыл. Қарағандылық шаруалар зығыр дақыл норуда. Жылы жайға жылы жағдай. Қазагроның жаңа жобалары. Жұлдыз мәзірінде ағайындылардан салат. Күз мезгілі көгініс маринатта уақыты. Бүгін бәріміз сүйіп жейтін қияр маринадына тоқталмақпыз. Қиярды сонау тынық мұхиты аралдарындағы халықтар да банан жапырағына орап жерге көміп тұздайды екен. Ал әріптесім Құралай бізге белгілі дәстүрлі әдіспен қиярды қалай маринаттау қажет екенін көрсетіп қана қоймай, оған қандай дәмдеуіштерді қосуға болмайтынын және кімдерге тұздалған қияр жеудің зиянды екенін де айтып береді. Қияр маринады шикізат таңдаудан дәлірек айтқанда қиярдың тұздауға келетін сорты мен көлемін іріктеуден басталады. Әдетте жылыжайда емес бақшада өскен қабығы қалың қиярлар жақсы маринатталады. Маринатқа арналған арнайы сорттар бар. Мысалы, карнишон және зеленцей. Карнишондар 5-7 сантиметр болса, екіншісі одан үлкендеу. Алайда ең бастысы ол емес. Бастысы қиярдың балғындығы және тазалығы. Сарғайған немесе солып қалған қиярды маринаттаған дұрыс емес. Қиярдың құрамында су көп және ол дистилденген, яғни тазартылған су секілді өте таза. Сондықтан мыжылып, солып қалған қиярды 5-6 сағатқа суға салып қойса, көкөніс суды бойына жинап, балғын күйге келеді. Бір қызығы, қиярдың мөлшері неғұрлым кішкентай болса, соғұрлым құрамында цедаруменің мөлшері көп. Сондықтан қиярды таңдаған кезде мүмкіндігінше кішкентай қиярларға таңдау жасағаныңыз абзал. Жалпы маринаттаудың ең бірінші ережесі зарасыздандыру, яғни тазалық. Бұрынғы әдіспен буға немесе ыстық суға салуға да болады. Қазір бұл үшін қысқа толқынды пешті де пайдаланатындар бар екен. Кеңес одағынан қалған мәзір бойынша маринатқа үй шаруасындағы әйелдер ацетил салицил қышқылын, яғни аспиринді қосады. Ал мамандар аспириннің қызметін кәдімгі сірке қышқылы да атқаратынын, сондықтан дәрі қосудың артық екенін ескертеді. Ал тұздалған қияр қытырлақ болу үшін тек табиғи дәмдеуіштер қажет. Құтының ішіне стерилденген қарақаттың емен, жүзім немесе шие жапырақтарын қосуға болады. Олар қиярды серпімді етіп, қытырлақ қасиет береді. Және балғындық. Барлық қоспа балғын болу керек. Ал тұз бен сірке қышқылын екі қасықтан ғана салсаңыз жеткілікті. Себебі көп қосылса, ол қияр жасушаларын жойып жібереді. Ақжелкеннің жапырақтары мен тамыры қиярға дәм беріп қана қоймай, оның бойындағы зиянды микроағзаларды жояды. Дегенмен дәмдеуіштің бәрі бірдей қияр маринадына келмейді. Мәселен, қара бұрышты қоссаңыз да қызыл бұрыш тұздыққа келмейді. Сарымсақты да көп қоспаған жөн. Маринатталған қияр диета ұстайтындар үшін таптырмас азық. Себебі 100 грамм қиярда тек 15 килокалория бар. Сондай-ақ ол ағзада май түзілуді тежейді. Дегенмен кейбір науқастарға мұндай өнімнен аулақ болған жөн. Қан қысымы өте жоғары адамдары, бұны адамдарға бұны пайдалануды өте шектеу қажет болып табылады. Бұл өйткені адамның жаңағы қан қысымын өте жоғарылатып жіберуі мүмкін, бұның құрамында тұздылық өте жоғары болып есептелінеді. Дұрыс маринатталған қияр қыс кезінде тәбет шақырып тағамға ерекше дәм беретіні сөзсіз. Ендеше бүгінгі кеңесіміз пайдалы әрі дәмді қияр маринадын дайындауға себеп тегізеді деп үміттенеміз. Зығыр ежелден адам ағзасы мен денсаулығына пайдалы өнім боп есептеледі. 8-ші ғасырда өмір сүрген француз королі ұлы Карл ерекше құрметке лайық деп тапқан отандастарын медаль орнына зығырдың майы және дәнімен марапаттаған.
Ал осы дақылды өсіретін фермерлер зығырдың экономикалық пайдасын ерекше атайды. Оны жинау науқанына қатысқан тілшіміз зығыр мен оның майына қатысты көрген білгенімен бөлседі. Қарағанды облысындағы іргелі шаруашылықтың бірі Шахтинская серіктестігі 5 жылдан бері зығыр егеді. Биыл бұл дақылдың көлемі 8000 гектарға жеткен. Майлы дақыл өсіру фермерлерге тиімді боп тұр. 63%. Егіс алқаптарымыздың 63%-на бидай егілген, 20%-ында майлы дақылдар. Майлы дақылдар шикізатына нарықтағы баға тұрақты. Екіншіден оған сұраныс әргізде де бар. Шаруашылық өсіретін зығыр дақылы тек азықтылық мақсатта ғана пайдаланылады. Сатып алушылардың талабы бойынша мұндағылар дақылдың жоғары сапалы сорттарын егеді. Мәселен, голландиялық тұқымнан көп май сығылады, әрі сапасы да керемет. Қарағандының жер жағдайында оның майлылығы 44%-ға дейін жетеді. Тек биылғы қуаңшылық зығырдың түсімін нашарлатып отыр. Былтыр бір масақта 9-12 дән болса, биыл 3-6 дәннен ғана. 8-ден сирек кездеседі. Сондықтан былтырғы 10 центнерге қарағанда биылғы өнім әр гектарынан 9 центнерден ғана айналуда. Агротехникалық әдістің озық түрлерін қолданбағанда түсім бұдан да төмен болар еді, дейді фермерлер. Біз нөлдік технологиямен жұмыс істейміз. Бізде екінші бригадада 8400 гектар егіс алқабы бар. Ол жерлерде пар жыртпаймыз. Тек жылда дақыл айырбастаймыз. Оны ұлғайтпаймыз деп отырмыз. Нөлдік технология әзірге елімізде толық зерттеліп біткен жоқ. Сондықтан негізгі алқаптарымыз ресурс ылғал сақтайтын минималды технология бойынша өңделуде. Экономикалық жағынан бұл дақыл фермерлер үшін тиімді. Бағасы бидайдан қымбат, әрі ауыспалы дақыл ретінде жердің құнарына жақсы әсер етеді. Жиналған өнім қырманда кептірілген соң сыйымдылығы 16 000 тонна болатын қамбаға құйылады. Бұл жерде зығыр ұзақ сапарға тынатын сәтін күтеді. Зығыр дәндерін өткізуге байланысты, оны өндіру әдісіміз экологиялық тұрғыдан таза болғандықтан, азық түлік мақсатта пайдалануға мүмкіндік береді. Сондықтан оны Польшаға, Голландияға, негізінен Түркияға жөнелтеміз. Шетелдегі әріптестеріміз өнімімізді өте жақсы бағаға сатып алады. Еуропада зығыр майы ерекше сұранысқа ие. Өйткені оның құрамында тек теңіз өсімдіктерінде кездесетін қышқылдар мол. Әрі фармацевтикада 100-ден астам ауру түрлеріне қарсы дәрілердің құрамына пайдаланады. Ал Қазақстанда зығырдан өндірілетін сұйық майына сұраныс мүлдем дерлік жоқ. Бұған өнімнің өзіндік құнының күнбағыс майынан қымбаттығы себеп. Сондықтан елімізде өсірілетін зығыр шетелге кететін экспорттық өнімдер қатарында. Волосы – мое лучшее украшение. Подобно цветам, они нуждаются в увлажнении, чтобы быть красивыми. Новый DAF легкость увлажнения особенный. Его ультралегкий комплекс «Акваserum» проникает на клеточный уровень ваших волос для их лучшего увлажнения. Без утяжеления. Наслаждайтесь легкостью красивых волос. С новым DAF – легкость увлажнения. Әдеуір өз емізге қол жеткізді. Еденде отырып алғашқасымыз үшеміз. Бұрынғы үйелерінен қалған лас еденде отырып па? Иә. Олай болса, жинастырайық. Мен еденді жуамын, сен дақтарын тазалайсың. Абыржыма, жуып тазалаудың қажеті жоқ. Нені қалайсыз? Таза еденді. Және дақтарсыз. Мистер Пропер жууды қажет етпейтін формуласымен еденді жылдам тазалайды және дақтарды қалдырмайды. Сондай таза. Дақтары да қалмаған. Мистер Пропер қолында үйдің іші тап-таза. Мистер Пропер. Вайға баруды армандайсыз ба? Тамыздың бірінен бастап 42-тің 30-на дейін стикер бар клея ораманы сатып алыңыз. 3698 нөміріне код жазылған хабарлама жіберіңіз де, екі адамға Гавай аралдарына жолдама. Сондай-ақ телефоныңызға бірліктер, немесе әдемі алқа ұтып алыңыз. Клеямен бірге гавайялық көңіл-күйге бөленіңіз. Бұл жай ғана төсек емес. Бұл менің мекенім. Осында мен Ленормен бірге. Төсек жұпарына бір күн ғана емес, бір апта бойы да рахаттанамын. Ленормен маған жақсы. Активия жағымсыз белгілерден құтқарады. Желдену. Құрбыларымен шайшып бас қосқанда, ішім желденіп қалғанын ешкім байқамаса екен деймін. Оны жасырмасам, болмайды. Ал Активия болғанда, өйтіп басым қатпайды. Активия бифидо бактериялар арқасында желдену белгілерінен құтылуға көмектеседі.
Нәтижесін сез, әйтпесе, ақшаны қайтарамыз. Қарағанды облысында соңғы жылдары жылыжайлар көптеп бой көтеруде. Олардың дені Қазагро ұлттық холдингінің қаржылық қолдауының арқасында жүзеге асқан. Соның бірі Томар ауылында былтырғы жылдың аяғында ғана іске қосылған болатын. Голландиялық технологиямен жарақтанған кешеннің екінші мәрте өнім жинау науқанына біздің тілшілерімізде барып қайтқан еді. Қарағанды облысы Абай ауданының Топар ауылындағы жылыжай осындағы ең жаңа әрі көрнекі ғимарат. Жылыжай кешені мұнда кеңес кезінен бар. Алайда былтырға дейін ол көненің көзі ескінің жұрнағы секілді көрінетін. Ауылға келген жаңа инвесторлар 24 гектар жердегі жылыжайды ескі иелерінен сатып алып, басы бүтін жаңалауға көшкен. Біз тамшылату суару, жылу сақтау технологиясы қолданылатын сөйтіп түбінде көкөністі топырақта емес, шымтезек субстраттан өсіретін жылыжай салуды көздедік. Бұл өнімділікті күрт өсіруге көмектеседі. Алдымен 8 гектар жердің жылыжайы қайта құрудан өткен. Құрылыс былтырғы жылдың аяғында басталды. Жалпы құны 4,5 миллиард теңге. 600 миллионын өз қалталарынан шығарып, қалған қаржыны Қазагро ұлттық холдингінен несиеге, ал техниканы лизингіге алыпты. Агрофирма басшылығы жаңа технологиямен істейтін жылыжайларды көптеп салып, бұрынғы әдіске құрылған кешендерден құтылу керек деп санайды. Өйткені ескірген жылыжайларды күту, ұстау қымбатқа түседі. 3 миллиард 400 миллион теңге болатын барлық құрал жабдықты лизингке алдық. Пайыздық үстем ақысы жылына 6%. 8 жыл ішінде қайтарамыз және алғашқы 2 жылы қарызды төлеуден босатып берді. Қазагро холдингінің үлкен рахмет, олардың білікті қызметкерлері 3,5 айдың ішінде Еуропаның бірнеше елінен өзіміз қалаған құрал жабдықты жеткізіп берді. Нәтижесінде жылыжай құрылысын бастап, алғашқы өнімді жинағанға дейін небәрі 9 ай өткен. Испания, Израиль, Голландиядан жеткізілген құрал жабдық пен жылыжай технологиялары әдегеннен ескі жылыжайлардан бірнеше есе артық өнім алуға мүмкіндік беруде. Қызанақтан 1 шаршы метрінен 55 килограммға дейін алынады, ақиярдан 50-60 килограммға дейін алынады. Салыстырыңыз. Бұрын 24 гектар жерден 3000 тонна өнім терілсе, 8 гектар жерге тұрғызылған жаңа жылыжайдың жылдық көрсеткіші 4,5 тонна. Ал мұндағы қияр мен қызанақ нағыз экологиялық таза көкөніс. Тамшылатып берілетін су бірнеше сүзгіден өтеді. Автоматика минералдардың артық төгілмеуін қадағалайды. Біз зиянкестермен күресу үшін олы химикаттар қолданбаймыз. Өйткені өзіміздің биозертханамызда зиянкестермен күресетін пайдал жәндіктерді өсіріп, соларды пайдаланамыз. Ал химикаттарды тек жылыжайды зарарсыздандыру үшін, онда да өнім жинап алсаң қолданамыз. Қосымша жарық беру технологиясы жылыжайдан екі рет өнім алуға мүмкіндік береді. Бұл көкөністің маусымаралық кездегі тапшылығынан тарықпауға сеп. Мұндағылар 2015 жылы жылыжай толық қуатына көшкенде, Қарағанды облысының қияр мен таматқа деген сұранысының 30% қамтамасыз етеміз дейді. Қазір өнімнің 85% Қарағанды өңіріне тарауда, қалғаны Астана мен Ресейдің шекаралас қалаларына жөнелтіледі. Міне, Қазагро мен әріптестіктің тағы бір жемісі осындай, және холдингтің жылыжайға деген жылы қамқорлығы мұндағы жаңа бастамалардың тез пісіп, жеміс беретініне сенім ұялатады. Ағайындылар дейтін топтың атын алғаш естігенде, бір шаңырақтан шыққан ағалы інілі өнерпаздар ма деген ой келеді. Алайда асарқаудың ас үйіне келген әнші жігіттер бұл жорамалымызды жоққа шығарды. Шығармашылық жоспарлары туралы әңгімелеген топ мүшелері өздерінің сүйікті салатын дайындау сырымен де бөліскен еді. Армысыздар, құрметті асарқау бағдарламасының көрермендері. Бүгін бізде қонақта, яғни біз ағайындылар тобы Еркебұлан, Мәулен және мен Бауыржан. Бүгін сіздердің құрметтеріңізге кішігірім қияр салаты деп атап қойдық өзіміз. Мені сүйгенің, оп-оп күйгенің.
оның құрамында қияр, әрине, пияз, одан кейін ақ желген, сарымса, мұны ет өздеріңіз көріп тұрсыздар, пісірілген ет. Сәбіз осыларды араластырып, сіздерге бір әдемі бір салат дайындалып беруімізге рұқсат етіңіз. Енді жігіттер бос қатырмайық, бастайық. Бауыржан, саған тапсырма. Қиярды жәлеп бастап турай бер. Қиярды жақсы бала келді. Мәулен, саған ең қиыны пияз. Ал мен өзім пістірілген сиыр етін турай берейін. Енді жігіттер бүгінгі бағдарламаны пайдаланып, біз өзіміздің жаңалығымызбен бөлсек. Жақында әндеріміз шығып жатыр. Бір еркеміздің бір қалғынға толы бір ән шықты. Сөзді бір қызық қызған өзі. Сүйікті ерке қыз сен бізді алдай бересің. Неге біз туралы өсек тересің, екі замандасаң көресің. Сенбейміз саған деген бір ән шықты. Негізі біз жігіттер барлығымыз бірге пәтер жалдап тұрғаннан кейін тамақ жасап тұрамыз. Әрқайсымыз осылай бөліп-бөліп аламыз да, біреуіміз пиязды, біреуіміз басқасын дегенде оғын жасап тұрамыз. Мен отыз аяқ жоғам. Тамақ сиямай мен? Арамыздағы ең дәмді, ең жақсы жасайтын тамақты ол Мәулен. Өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар, пышақ ұстағаннан әнді қалай турап жатыр. Қиярды болып қолын. Қазым. Салып берейін. Сен жаңағы ақ желкенді бітіре саласың ғой, иә? Ақ желкенді турай. Ақ желкен, сақ-сақ турай берейін. Біздің де сәбіз болды. Менікі болды. Біз болып қалдығау деме, бауыржан ақ желкенді болды. Мына жерде сарымсақтан көп қосу қажет емес сияқты. Екіге бөліп, осының жартысын Мәулен сен тура, жартысын мен турайын. Бірлесіп жасаған жақсы ғой бәрін. Кезінде, кішкентай кезімізде есімде, ауырып қалған кезде, грипке ауырған кезде осы сарымсақтан емге қолданатымыз, ә сарымсақ? Иә. Ал құрметті көрермендер, біз турайтын кесетін заттардың бәрін турап, бір ыдысқа салдық. Енді тек қана соңғы қалған жұмыс ол дәмдеу керек, иә? Солай ғой. Енді дәмдеуші заттармен сіздерді таныстырып өтейін. Мынау ең бірінші тұрған жай тұз, одан кейін кристалды тұз, қара бұрыш мінекей, мынау кептірілген кинза. Иә. Ал мынау қант, мынау соя. Иә, соя. Ал мына соңғы тұрған қызыл зат, ол қызыл бұрыш пен өсімдік майын араластырғанбыз. Енді жігіттер бастайық. Әр қайсынан дәмді болсын деп кішкене-кішкенеден қосайық. Дәм жағына келгенде, Мәулен, сенің талғамың жақсы, осы жігіттің талғамы күшті. Тамақты көп жасайды деп баған айтып кеттім ғой. Бұрышты алмай қойықшы. Не? Бұрышқа аллергия бар. Мен жей алмай қойық, екеу ғана жегілерін кеп тұрма. Қан. Ал дәмдердің бәрін қосып болдық. Енді салатымызды араластыру ғана қалды. Бауыржан, маған ана үлкен тәрінкені алып бересіз алды. Ал, Мәуле, дайын болған сияқты құрметті көрермендер, қазір біз дайын салатымызды тарелкаға саламыз. Ал құрметті көрермендер, біздердің сіздерге деген дайындап жасаған қияр салаты дайын болды, өздеріңіз көріп тұрғандай. Астарыңыз дәмді болсын, дастархандарыңыз әр қашан қуанышқа, жақсылыққа ғана жайылсын. Бізден сіздерге ән шашу, қабылаңыздар.
Сен іздедім мен, үмітті сен үзгелдің мен. Сыңарсыз қалама қудай, мен іздеш үзген. Сен іздедім мен, үмітті сен үзгенін мен. Сыңарсыз қалама қудай, мен іздеш үзген. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция бірлесе отырып көпке қол жеткіземіз. Сіздер Асырқау бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі Асырқауда кездескенше дастархандарыңыздан дәм үзілмесін. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат. We'll be right back.